Қазақ ән өнерін әлемге әйгілеткен Әміре Қашаубаевтың туғанына 130 жыл. Әрі жақында ғана елімізге бүкіл әлем назарын салып, Экспо 2017 экономикалық көрмесін абыроймен өткіздік. Елеулі датаны ел есіне сап, жастардың жадында жаңғырту дарплай ұжымының игі бастамасы. Айта кетейік, фильм 5 сәуірден бастап үлкен экран арқылы көрермендерге жол тартты. Алайда коммерциялық киноларға қарағанда тарихи фильмнің кинотеатрларда жетімсіреп қалғаны жасырын емес. Киноның түсіріліміне атсалыспаса да, зиялы қауым арасында жалпы қазақ ортада кеңірек насихатталуына мұрындық болған Мейрамбек Беспаевтың өзі. Түсірілуіне жалпы қатысым жоқ, атсалысқан жоқпын. Бірақ енді Әміре атамыз біздің қазақтың рухын аспандатқан кісі, жалпы қазақтың атын аспандатқан шетелде Парижде. Сонау 25 жылдары. Сондықтан Әміре атамның әр уағын сыйлап, қазақи ортаға, зиялы қауымдарға көрсету керек қой деген сияқты бір әңгімелер айтылып қалды. Содан кейін кішкене осы жағына ғана атсалыстым, рахмет айтамын осы жерде. Үлкен кісілердің бәрі келіп, көріп, әсерін өздері айта жатар. Сондықтан мен қуаныштымын бұл. Осындай кинолар түсіру керек деп ойлаймын. Өнерпаздар көру керек деп ойлаймын, әсіресе жас әншілер білу керек Әміре атамызды. Соларға сабақ қой деп ойлаймын. Тарихқа шолу жасасақ, 1925 жылы Парижде өткен Экспо көрмесі аясындағы дүлдүлдер жиналған дүбірлі додада өнер көрсетуге жолдама алған Әміре Қашаубаев алаш әнін ғана емес, рухын да аспандатты. Қазақтың мұң зарын, шері мен шежіресін қош шекпен жеткізіп келген қасиетті қара домбыраның үнін еуропалықтарға тыңдатты. Домбыраны қолға ұстайтын уақыт емес кезінде домбыраны қолға ұстап, әлемге домбыраны танытқан. Төл өнеріміз үшін бұл зор жетістік болғанымен Әміренің бағы мен соры қатар жүрді. Ел еңсесін көтеруді ойлаған ердің соңына түскендер аз болмады. Осы Әміре Қашаубаевтың өнері сол қуғын сүргіннің құрбаны болған өнер. Бұл ұлы әнші, ұлы сол Парижде бүткіл таңғалған біздің мына ұлы ақындарымыз, жазушыларымыз Мұхтар Әуезовтен бастап, Ғабит Мүсірепов, Сәкен Сейфуллинге дейін бұл кісіні кереметтей құрметтеген өзінің әншілер тұстастары да өзі қатарлы. Ол ұлы әншілердің барлығы да осы Әміренің дауысына, Әміренің үлкен диапазонына тәнті болып өткен. Мағжанның өзі дәл сол кезде алаш рухын көтеру үшін естемек керек деп тыпырлап, Әуезовке хангененін жаздырды, Ілиясқа құлагерді күйшіні күйді жаздырды, сол сияқты елдің рухын көтерейік деп тыпырлап отқан кезде Әміренің Европада, Францияда ән салуы елдің еңсесін көтерді. Киноға келген зиялы қауым өкілдері Әміре атамыздың өмір жолынан естеліктер айтып, кино басталғанша қандай дүние көрер екен біздеумен болды. Сүйексіз балық кемшіліксіз адам болмайды әрине. Кейбірі басты кейіпкердің қазақтың рухын, жігерін көрсете алмады, ұлттық аспабымызды ойнай алмады деп қынжылса, енді бірі күш жүре түзеледі, біткен іске сын шығып дегенді алға тартты. Кемшіліксіз болмайды. Тайбұрылдың да 40 күндік кемдігі болады, бірақ соның өзі тайбұрыл. Менің саған жақсы шағалым бар. Бұл менің қолымнан келем екен, қолымнан келеді. Әлемге қазақтың әнін тыңдату керек. О, дала әншісі келіпті ғой. Бұл Антон Лебедев. Мол жол серігіңіз болады. Сізге бәрін көрсетемін. Бұл фильмді ұялмай барлық жерде көрсетуге болады. Қанша адам болса, әрине сонша пікір қалыптасатыны заңдылық. Тарихты бүгіннің көзқарасымен сабақтап, кітапты кинокартина тілінде сөйлете алмасаңыз, бүгінгінің жастарына түсініксіз болар ма еді, кім біледі. Алғашқы таныстырылымнан кейін Әміре деген кім деген жастардың орынсыз сұрағы ел ағаларын есеңгіреткен еді. Негізінде осындай заман туады деп айтқан еді баяғыда біреулер, бір бабаларымыз. Мен соған қой жоқ, ондай болу мүмкін емес дейтін едім, құдай сақтасын енді. Ұят қой бұл енді. Әміре Қашаубаев деген біздің мақтанышымыз, бұл біздің ең жарық жұлдызымыз. Ойбай ау, қазақты бүкіл әлемге танытқан, қазақтың өнерін, қазақтың диапазонын, жанының, дархан даласының, жалпы көңілінің кеңдігін көрсеткен адам. Сондықтан ол Әміре Қашаубаев деген ол
қалай деп айтсам болады, ол кісілер енді сөзбен тіпті мен айтып жеткізе алмаймын. Мен ол үшін не ақын болуым керек, не күйсандыққа барып мен бірдеңе тартып қана айта аламын. Егер де біздер өнер адамдары келіп осындай киноны көрмесек, жастарға аяқ жақтан қалай тартылады? Сондықтан бір шетінен ол да бір үлгі болсын, әмір атамыз танысын деген де бір мақсат қой ар жағында тұрған. Құдай қаласа өстіп өстіп біле жатар біздің аталарымыз қандай мықты болғанын. Әміре Қашаубаев танымаған адам мен білмеймін, ол мен үшін қылмыскер. Айтпақшы, кино мазмұнында әміре атамыз француздың қылықты қызына ғашық болады. Қазақ зиялыларының өзге ұлт өкілдерінің қыздарына өлердей ғашық болғандары тарихта бар. Бірақ кейбір дерек көздер әміре Европаға аттанарда отбасылы болған дейді. Әміренің өмірін зерттеген Жарқын Шәкерімнің жазбасына сүйенсек, әміре дүниеден өткенде Оразке есімді жұбайы жүкті болған. Дүниеге шекесі торсықтай ол келіпті, бірақ 40-нан шыққаннан кейін шетінеп кеткен. Әміренің Күләш және Күлән деген қыздарынан тараған ұрпақ еліміздің әр өңірінде өмір сүріп жатыр делінген. Бұл мына көркем дүние құтты болсын. Мен ойлаймын, Әміренің ұлы Әміре әншінің әруағы бір аунап түсті деп ойлаймын. Қазақ өнерінің қазығын қағып, Европаны елең еткізіп, ел еңсесін тіктеген Әміре Қашаубаевтың ерлігі ел есінде. Өнер өлкесінің өкілдерімен, өнер десе ішкен асын жерге қоятын көрермен бұл фильмді көруі тиіс.